Мен Өмірбек Вайдожин Магулович, Астана қаласындағы көшер партиясы бейбіт оппозициялық қозғалысының белсенді мүшесімін. Біздің қозғалыс Қазақстан бойынша 177 мыңнан астам адам басын құрады. Біз парламенттік республика құралған, адам құқық сақталған және сыбайлас жемқорлық жойылғанын қалаймыз. 2020 жылдың 28 сәуірінде қосбасшы белсенділер атынан Асар Жексенбаев пен Айгүл Ақберді Қазақстан барлық аумағында көшер партиясының қозғалысын тіркеуге құжаттары берілетінін жариялады. Біз құжаттарды заң аясында тіркеуге өткізу үшін Қазақстандағы төтенше жағдай режимін аяқталуын күттік. Алайда 2020 жылдың 19 мамырында біздің қозғалысымызға тыйым салынған және оны экстремист деп таныған Есіл аудандық сотының құпия шешімі шықты. Біз мұндай шешімге мүлде келіспейміз. Сот құпия өткеннен және сотқа қатысу үшін бізді ешкім шақырмаған. Бірден атап өткіміз келеді. Мен Асқар Қайырбек Қайырлыұлы. Есіл аудандық сотының шешімі туралы хабарды біздер белсенділер бас прокуратура мен бақ хабарламаларынан естідік. Сондай ақ әкімдіктердің полиция және ұлттық қауіпсіздік комитеті қызметкерлерінің SMS хабарламаларынан білдік. Мен мұндай әрекеттерді біздің конституциялық құқықтарымызды аяққа таптау деп білемін. Және осы арқылы Қазақстан халықаралық міндеттемелерді, әсіресе азаматтық және саяси құқықтар туралы халықаралық пактіге бекітілген міндеттемелерді бұзды деп санаймын. Біз ЕКО, БО, Еврода, АқШ, Канада, Швейцария және Ұлыбритания елдерінің дипломатиялық өкілдіктерін және халықаралық бақылаушылардың назарын біздің мынадай фактілерге аударғымыз келеді. 22 мамыр 2020 жылы сағат 11:00-де көше партиясы қозғалысының 13 белсенді мүшесі Астана қаласы Есіл аудандық соты ғимаратының жанына жиналған болатын. Белсенділер көше партиясы қозғалысын экстремистік деп тану және тыйым салу туралы соттың құпия шешімінің жазбаша немесе электронды түрде көшірмесін алуға барған болатын. Осы өтініш үшін оларды арнайы жасақтың ондаған қарулы қызметкерлері ешбір ескертусіз әсіре күш қолданып тұтқындап қолға түсірді. Қазақстан билігі бұл шешімді не үшін және неліктен жасырады? Мен Сабитов Айбек көше партиясының қозғалысына тыйым салу туралы соттың құпия шешімін биліктің бермей отырғанына халықаралық бақылаушылардың назарын аударғым келеді. Біз көше партиясы атынан 10 адам болып соттың осы заңсыз әрі жасырын шешіміне апелляция беріп құқықтарымызды қорғайтынымызды білдіреміз. Осы істі жүргізу үшін адвокаттарға сенімхат тапсырдық. Мен Сыздықов Айдар Қазақстандағы бас прокуратура, ұлттық қауіпсіздік комитеті, ішкі істер министрлігі, әкімдіктер, сот жүйесінің репрессиялық билік органдары ретінде әрекет етіп, бізге сот шешімін алуға және заңды мерзімде апелляция беруге кедергі келтіріп жатыр. Осы жайтта халықаралық бақылаушылардың назар аударуын сұраймын. Бұл Қазақстанда адам құқықтарын азаматтардың бейбіт жиналыстарға және қауымдастықтарға бірігу құқығын сақталатын туралы Қазақстан президентінің Тоқаевтың мәлімдемелі қарама қайшы. Бұл халықаралық қоғамдастық билік осындай іс қимылдарын көпшілік алдында айыптауға, сондай ақ телеграмдағы біздің чатқа кіріп, біздің қызметіміз тек бейбіт және заңды сипатта жүріп жатқан сырттай қадағалап көз жеткізуге шақырамыз. Талап етеміз. Талап етеміз.